Басты ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Балқаш қаласында жас кәсіпкерлерді қолдауға 43 миллион теңге грант берілді. Бизнес-жобалар әр саланы қамтиды. Қызмет көрсетушілер де өнім өндіруді қолға алғандар да бар. Сөйтіп қаражат иесін тапты. Ал сол ақшаны алған азаматтардың ісі оңға басты ма? Кәсібі қалай дамып жатыр? Тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп келді. Жасы 20-дан енді асқан Жанна Сұламқұлованы Балқаш қаласының тұрғындары жақсы таниды. Ісмер келіншек үйінде тапсырыспен киім тігіп келген. Кейін кәсібін дамытпақ болып, Біріккен ұлттар ұйымының шағын қалаларды дамыту бағдарламасына өтініш береді. Сөйтіп 2 миллион теңге грант ұтып алып, тігін машиналарын сатып алған. Әрі шағын цех ашады. Ал санаулы күн бұрын облыс әкімінің грантына ие болды. Енді 1 миллион теңгеге киім пішетін заманауи қондырғы алуды жоспарлап отыр. Программаға добивать етеміз. Қандай бізге фасон керек, қандай размерлер керек, қандай ткандар керек. Ол меховой алады, органза алады, бүкіл ткандарды алады. Өзі лазернемен өзі крой жасайды. Жаннаның қолына шыққан киімдерге сұраныс жоғары екен. Жас болса да өзіндік бренд қалыптастырып үлгерген. Әзірге өнімін тек Балқашқа өткізеді. Кейін ел нарығына шығуды көздеп отыр. Бізде Балқашта ондай тігетін мындай брендтердің спортивный оверсайздары киімдер жоқ ондай. Осы Балқашта бірінші рет ашылғаннан кейін енді постоянный клиент болып келіп тұрамыз. Качествосы жақсы, потому что уже нақты сенеміз да осы кісіге, то что постоянно бізге мынандай подделкаларды жасамайды. Балқаш қаласында тек соңғы 3 жыл ішінде кәсіп ашамын деген жастарға 43 миллион теңге көлемінде қайтарымсыз қаржы берілген. Ол ақшаға шаштараз, дәмхана, демалыс орындары, тігін цехы, гидропоника дайындайтын кәсіпорын секілді бірнеше бизнес жобалар жүзеге асыпты. Город развивается. Қаламыз жыл сайын көркейіп келеді. Оған жастардың үлесі зор. Балқашта кенже қалған саланы қолға алып, бизнесін дамытып жатқандар жетерлік. Тек қызмет көрсету саласы емес, өндірістік жобаларды қолға алғандар да бар. Біз әрине ондай кәсіпкерлерге қолдау білдіреміз, қайтарымсыз қаржы беріледі. Айтуларынша кәсіп ашқысы келетін жастар көбейген соң жыл басында берілген 10 миллион теңге жетпей қалып, тағы сондай ақшаға тапсырыс берілген. Жуық арада жеңімпаздарға үлестірілуі тиіс. Тек биылдың өзінде грант алған жастар 10 адамды жұмыспен қамтыпты. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Солтүстік қазақстандық дихандар алдағы жылы астатөк өнім жинаймыз деп құлшынып отыр. Өйткені сапалы тұқымға қол жетті. Өңірде арнаулы кәсіпорын іске қосылды. Бұл өндіріс ошағы жылына 60 мың тоннаға жуық өнім дайындайды. Енді біз мақтауын асырған жаңа кешенің артықшылығы неде? Оны Самат Қайырден айтсын. Ризығын жерден табатын өңір дихандары бұл 3,5 миллион тоннадан астам астық жинады. Көрсеткіш әрине жылдағыдан төмен, дегенмен жеремген шаруалар болашақта қуаңшылыққа қарамастан 2 есе көп өнім алуға ниетті. Себебі еліміздің солтүстігінде тұқым қорын дайындайтын кәсіпорын іске қосылды. Кәсіпорында ауыл шаруашылығы дақылдарының барлық тұқымы дайындалады. Дәндер 6 кезеңдік тазалаудан өтеді. Сұрыпталады, дәріленеді, тіпті түрлі зиянкестерден арылады. Предназначен для отбора сильных семян и для посева. Астық өнімділігі тұқымға тікелей тәуелді. Сондықтан дәнді дақылдар мұнда кешенді тексерістен өтеді. Кейін қажетті тыңайтқыштармен де байытылады. Осылайша біз алдағы науқанға таза әрі сапалы қор дайындаймыз. Соңғы үлгідегі қондырғылармен жарақтандырылған өндіріс ошағы сағатына 10 тонна өнім дайындауға қауқарлы. Яғни бұл жерде тек шығымдылығы жоғары дәндер іріктеліп алынады. Кешен толықтай автоматтандырылған. Мәселен, мына желі тұқымды көлеміне байланысты ірі, орташа және ұсақ түрлеріне бөледі. Ал бұрын астық тек қалдықтардан тазартылатын еді. Бұл жер осыған дейін жазық дала болған. Бірегей өндіріс ошағы 8 айда бой көтерді. Бұл мақсатқа 1 миллиард теңгедей инвестиция қойылды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Болашақ бағдарламасы арқылы білім алғандар Ертіс өңірінде де көп. Түлектер туған жерге оралып, шетелдің озық технологиялары мен тәжірибелерін іске асырып жатыр. Бір ғана жоғарғы оқу орнының өзінде 20-ға жуық болашақ түлегі жұмыс істейді. Иван Радилюк тәуелсіздік құрдасы, докторантура бойынша Швецияның танымал Лунд университетін су ресурстарының инженериясы мамандығы бойынша тәмамдаған. Биыл Торайғыров университетіне қызметке орналасты. Мақсаты өндірістік қалдық салдарынан ластанған су мәселесін зерттеп, шешімін табуға атсалысу.
Моя научно-исследовательская работа, она была... Ғылыми жұмысым өндіріс ошақтарының зияны салдарының жерасты суларының ластануына арналды. Лунг университетінің химия кафедрасы әлемдегі үздік 20 ұжымның қатарында. Бұл жақындағы күрделі проблема. Сондықтан осы тақырыпты таңдадым. Диссертациямды табысты қорғадым. Мәселені дергезінде шешпесек, қоршаған ортамызға экологиялық қауіп төнеді. Алайнаш Кодошева Швецияда біліктілігін артырып, кейін ақыштың Оңстік Калифорния университетінде білім берудегі кенесші мамандығы бойынша оқыған. Зерттеу жұмысы осы тақырыпқа арналған. Бүгінде жастардың 30% мамандық бойынша еңбек етуге дайын емес. Бұл зерттеу нәтижесі. Сондықтан ол өз жобаларын осы проблемаға арнапты. 16 лет научно-педагогического стажа. Ғылыми педагогикалық өтілім 16 жылдан асты. Болашақ бағдарламасының арқасында тәжірибемді жетілдірдім. Мен танымал ғалымдармен жұмыс істедім. Қоғамдағы мамандық таңдау, мәнсаптық өсу мәселелерін тереңнен зерттедік. Шетелде бұл бағыт кеңінен дамыған. Алған білімімді осындағы тәжірибемен ұштастырудамын. Әлемдік тәжірибені іске асырып жүргендердің қатарында Серік Ильясов та бар. Ақыштың Оңтүстік Калифорния университетінде жоғары білім беруді басқару бағытында оқыған. Америка университеттері жоғары білім беру үрдісін басқару бойынша үздік. Сондықтан негізгі мамандығым бойынша озық тәжірибені меңгеру үшін оқуға түстім. 40 жасында болашақты атандым. Бұл бағдарлама мақсаттарыма қол жеткізіп, өз ісімнің шебер атануға сеп болды. Қазіргі уақытта университетте 20-ға жоқ стипендия егері бар. Жастардың тағы бірлегі оқуға түсуге дайындық үстінде. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Оңтүстік Кореяда 4,5 мыңнан астам дрон қызметте жүр. Бұл дрондар адамдарды құтқарат, қылмыскерлерді ұстай, тамақта жеткізіп береді. Әйтеуір жұмыстың қай түріне де ерінбейді. Елде 4 жыл ішінде дрон нарығы 7 есе өскен екен. Мұндай дерек Сеулдегі мамандандырылған көрмеде айтылды. Сол көрмеде тілшіміз Владислав Цойда болған еді. Тыңдайық. Кореяда жыл сайын ұшқышсыз ұшатын аппараттың жүздеген жаңа үлгісі пайда болады. Ал үкіметтің басты мақсаты атмосфераға жығатын зиянды қалдықтарды азайту болғандықтан баламалы энергия көздерімен жұмыс істейтін дрондар жасала бастады. Бұл құрылғы күн арқылы зарядталады. Ол 56 жарым сағаттан астам уақыт тоқтамай ұшып, Корея рекордын жаңартты. Күннен қуат алатын дрондар жеңіл және ұзақ шолады. Күндіз батареялар күннен қуат алады, түнде осы энергиямен ұшады. Басқа көліктер аккумуляторды зарядтау үшін жерге түсуі керек, ал біздегі аспанда ұзақ тұрады. Сондықтан ол табиғи апаттарды, орман өрттерін бақылау және ақпарат жинау үшін қолданылады. Ұшқышсыз аппараттың тағы бір жаңа қуаты көзі сутегі. Жанармай багы платина қосылған материалдан жасалған, сондықтан ол оқ өткізбейді. Бұл оны жарылудан қорғайды. Бірақ соған қарамастан мұндай ұшқышсыз ұшақ әскери емес азаматтық мақсатта жасалған. Бүгінгі күнге дейін дронды алыс қашықтыққа жіберуі мүмкін болмады. Мысалы, бақылаушы ұшқышсыз аппарат зарядтау үшін бірнеше рет қайтып оралуға мәжбүр болды. Судегі аппараты бір ұшқанда өз міндетін орындай алады. Мысалы, ол ұзақ қашықтықтағы нысанға жеткізу, ауыл шаруашылығы жұмыстары тіпті дезинфекциялауды да атқаралады. Оның арнайы механизмі бар. Дронды басқаруды үйретуге арналған арнайы компьютерлік бағдарламалар бар. Көрмеге келушілерде өздерін ұшқыш ретінде сынап көрді. Мынау дрон ойыншыққа ұқсаса да, оны басқаруға машықтану керек. Бұл сайыста дрон белгіленген ауданды айнала ұшып өтіп, қауіпсіз жерге қонуға тиіс. Көрме ұйымдастырушылары ұшқышсыз аппараттардың мүмкіндіктерін көрсетті. Бір құрылғы суға батып бара жатқан адамға құтқару шеңберін әкелді. Тағы біреуі көлік министріне ыстық кофе жеткізді. Тағы бірнеше дрон лаңкестердің ұшағын жойып, оқиға орнынан суреттер жіберді. Бұл технологиялар Сеулде қолданысқа енеді. Үкіметтің жоспары бойынша қалалық әуе көлігі жобасы 2025 жылы басталады. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Португалияда 5-11 жас аралығындағы балаларға жаппай вакцина салына бастады. Науқанға алдымен 11 жасқа толған балалар қатысады. Жоспар бойынша демалыс күндері 61 мың бала егілуі тиіс. Ал наурыз айының соңына дейін осы жас аралығындағы балалар 100% вакцина қабылдамақ. Бұл үшін Pfizer компаниясынан қосымша 300 мың доза препарат осы айда жеткізілуі тиіс еді. Reuters ақпарат агенттігінің хабарлауынша дәрі тек қаңтарда келмек. Жалпы балаларға егілетін дозаның мөлшері ересектерге қарағанда 300 есе
есе аз. Айта кетейік, соңғы кездері елде коронавирус жұқтырғандардың саны күрт арта бастады. Үкімет ауруды шектеу шараларын енгізіп, вакциналау науқанын жеделдетті. Түріктер қазаққа арнап, Анкараның қақ төрінен саябақ салып жатыр. Осы жерден күйіз үй пішінді дәмқаны ашып, біздің ұлттық тағамдарды дайындайды. Саябақтың ішіне қазғатар қазақ ойшылдарының мүсінінде орнатпақ. Ең аяғы мұндағы ағаш атаулында Қазақстаннан әкеліп егіп жатыр. Түркіні тамырынан тартқан Анадолы жұрты мұның бәрін тәуелсіздікке тартуымыз дейді. Тілшіміз Меруерт Қанағат баяндасын. Түркияны қарыштап араласаңыз, Қазақстан және Қазақтың бір туар ақын жазушыларының және тұлғаларының есімімен аталған саябақ, даңғыл және көшелерді кездестіруге болады. Саябақтың ерекшелігі, әрбір өсімдік пен ағаштар Қазақстаннан арнайы жеткізілген. Сондай-ақ мұнда келесі жылы Қазақтың бір туар тұлғаларының ескерткіштері де бой көтермек. Жалпы аумағы 13800 шаршы метр болатын саябақта спорт алаңы, балалардың ойын алаңы және веложолақ болмақ. Демалыс орнының қақ ортасында 16 түркі жұртының нышаны іспетте шатырлы орындықтар орнатылады. Бастысы, саябақтың басым бөлігіне ағаш егіледі. Біздің асында қардашлығымыз. Мың жылдық бауырлас халықпыз. Түркістан біздің ата жұртымыз. Сондықтан осындай маңызды күнде Қазақстанға саябақты тарту етіп отырмыз. Саябақта қазақ тағамдарын дайындайтын сәулеті киіз үйге ұқсас дәмхана ашпақпыз. 2022 жылдың жазына дейін аяқтап, түбі бір түркі жұртының мерекелік шараларын осы жерде атап өтсек дейміз. Жобаның атауы да ерекше. Қазақстан-Түркия бауырластық саябағы басқа да муниципалитеттерге үлгі болады деп сенемін. Болашақ ұрпақтарымызға аманат ететін мекен болды. Саябақ екі елдің қатынастарына және жергілікті халықтың бауырлас қазақ жұртын одан да жақын тануына мүмкіндік береді. Анкарадағы тәуелсіздік тойы Мамак ауданынан кейін Кечеөре муниципалитетінде жалғасты. Жергілікті әкімшілік ғимаратында мемлекеттік туымыз желбіреп, мерекелік шара ұйымдастырылды. Кечерендіктерде мамақтықтардан аспаса кем түспеді. Ауданда 97 мың шаршы метр алаңда елбасының есімімен ірі саябақ ашылмақшы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев атына. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың есімін Кечиөрендегі 97 мың шаршы метрлік саябаққа бердік. Онда халықтың демалыс орны мен ірі спорттық кешен орналаспақ. Алдағы наурыз сәуір айында салтанатты рәсімнен ашпақпыз. Түрік ұрпақтары өзінің ата-бабасын білсін деп Назарбаевтың өмірбаяны жазылған ескерткішті орнаттық. Туыстас елде тәуелсіздік тойы әубастан басталып кеткен. Ағымдағы күндерде Анкарада қабылдау кеші өтіп, оған түріктің алдыңғы қатарлы саясаткерлермен тұлғалар қатысып, қазақ елін төл мерекемен құттықтады. Өз кезегінде елімізден келген өнерпаздар патриоттық және дәстүрлі өнермен таң қалдырып, таңдай қақтырды. Шарада ақ дастархан жайылды. Түріктің белгілі дизайнері бірінші рет қазақтың ұлттық киімдерінен сән үлгілерін көрсетті. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Афина қаласында Санта-Клаустар марафон өтті. Шараға 100-ден адам қатысты. Дәстүрге айналған 7-ші қайырымдылық марафонында қатысушылар 2 шақырым қашықтықты артта қалдырып, олимпиада спорты кешенінің ғимаратын айналып өтуге тиіс. Ереже бойынша марафонға атсалысқан әр адам 12 евро жарна төлейді. Бұл іс-шарадан түскен қаржы ауыр дертке шалдыққан балалардың еміне жұмсалатын болады. Айта кетейік, Грекияда Санта-Клаустардың алғашқы марафоны 2019 жылы ұйымдастырылған еді. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.